Ерте келер өткенде, мақта қыз бен мысық бар, тату өмір сүргенде. Мақтағар сүт құйды, ақ тостаған толды, енді мысық келіп ойнақтап, төгіп алды ол сүтті. Сүт жерге төгілген соң, мақта қыз ашуланды. Әдепсіздік жасадың деп мысыққа қатаң айтты. Құйрығыңды кесемін деп айтты да ренжіп ол құйрығы қысқарып қалды. Қорқыныш жоқ, жай ғана соң. Мысық жылап келді де құйрығымды берші деді. Мақта қыз айтты оған сүт әкелсең беріледі. Мысық барды сиырға сүт берші деп сұрады. Сиыр айтты шөп әкел, сонда ғана сүт болады. Мысық барды шөпке де шөп берші деп өтінді. Шөп айтты су керек, сусыз өсе алмаймын. Мысық барды суға да су берші деп сұрады. Су айтты от керек, сонда ғана бара алам. Мысық барды отқа да от берші деп жалынды. От айтты айтың керек, отынсыз жанбаймын. Мысық барды орманға, отын берші деді. Уста айтты темір керек, темірсіз балта жоқ енді. Мысық темір тапты да уста балта соқты оған. Балта алып орманға отын кесті. Сонан соң мысық отын алып келді, отқа салды. От жағылды, жылы от суға жол ашты. Су шөпке жетті, шөп сиырға жеткізілді. Сиыр риза болып сүтін берді. Мысық сүтті көтеріп мақта қызға апарды. Мақта қыз сүт көбіп күліп құйрығын қайта берді. Сиыр сүттін берді де мысық сүтті көтерді. Мақта қызға жүгіріп құйрығын қайта әкелді. Мақта қыз да гүлденді, құйрығын қайта қосты. Әдепті бол деді де мысық сабағын ұқты. Тығып алма, тәртіп сақта, жақсылыққа жол ашта. Сәлем достар, біздің парақшаға кіріп лүпіл басыңдар. Жаңа мульттар мен әндер осында.